Армысыз ардақты көрермен, бүгін бізде айрықша мейрам. Арман қала Астананың Сарыарқа баурайына көшкеніне 15 жыл. Ал жетім ұзаның қонағы сәулетші ел таңбамыздың авторы Жандарбек Мәлібекұлы. Ассаламу алейкум, Жандарбек аға, студиямызға қош келдіңіз. Алейкум ассалам. Аға, енді еліміздің әлемдік арнада танылуына сіз көптен көп үлес қосқан азаматсыз. Жалпы осы ел таңбаның бейнесін салғанда, осыны құрастырғанда Астанамыз осында үлкен болады деп армандағанды шығарсыз. Әрине, бірінші айтам, мына телекөрермендерді біз Астанамыздың 15 жылдық мерейтойымен құттықтап қоюға рұқсат етесіздер. 15 жылдың ішінде біздің Астана қаласы кереметтей бір өзгерістер тудырды. Сұрап жатыр, иә, шынымен де. Өйткені біз қазақ халқында, егер бұлай тарихқа жүгінетін болсақ, меніңше осы 1218 жылы Шыңғыс хан басып кіргеннен кейін біздің отар кітапханасы қираты дейміз, Сауран, Сайрам, Сағанақ деген сияқты көптеген біздің болған қалаларымыз қирағаннан кейін біздің қазақ даласында қала құрылымы төмен түсіп кетті деп айтуға болады. Қазақ даласында бұндай Астана сияқты қала құрылмаған. Астана емес, кейін келіп барып мынау Құнанбай мешіті деген мешіттер құрыла бастады, медресе құрыла бастады. Алтын медресе құрылуы біздің Алтынсариннен басталатын болса, демек бір 506 жыл қазақ даласында ешқандай қала құрылымы деген дәстүр қалыптаспаған еді. Сондықтан мына 15 жылдың ішіндегі біздің елбасымыз Нұрсұлтан әбішұлының тәуелсіздік алғаннан кейін құрған қаласы дүниеде теңдесі жоқ деп айтуға болады. Қай жағынан? Бірінші реттен біздің Қазақстанның орталығында жаңа қала, екінші реттен оның жаңа дәуірге сәйкес қалыптасуы, үшінші реттен дүниесіндегі барлық архитектур үлгілерді, құрылыс үлгілерін барлығын осы жерге әкеліп жинастырды. Сондықтан айта беретін болса, жалпы бұл қаланың құрылымы аңсап жүрген дүниежүзінің архитекторларының аңсаған еді. Бірақ оны ешқандай архитектор ана Бразилия көшкен кезде Бразилияның қаланың авторы Оскар Немейер деген азаматты аңсаған еді қала құрылымды. Бірақ оның қаласы кейін өзгеріп кетті дағына ол неге ұшырады, құлдырауға ұшырады. Өйткені ақша жетіспейді деген сөз экономикаға байланысты еді. Бірақ бір 10 жылдың ішінде, 15 жылдың ішінде біздің елбасымыз Астана қаласын құрып, Астана деген ат беріп, Қазақстан орталығын жасау бұл ғасырларда болмаған дүние. Шынымен де. Қазақстан аумағында сәулет өнері ерте заманнан дамыған. Осының айқын дәлелі ретінде қазақ жеріндегі көптеген тарихи құнды құрылыстарды тілге тиек етуге әбден болады. Мәселен, ата әлемге әйгілі, бүкіл әлемдік мұралар тізбегіне кірген Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, одан қалса Алаша хан күмбезі және түрлі оюлармен безендірілген терракот кірпіштер сыртқы жапсырма емес, қабырғалық материал болып өрілген әлемдегі жалғыз мұра Айша бибі кесенесі де біздің құнды сәулет жәдігеріміз. Бұл тізімді жалғастыра беруге де болады. Дегенмен, бүгінгі заман талабына сай сәулет өнерінің шыңы саналатын құрылыстарымызды да айта кеткен жөн. Астана ұлы көштің орныққан киелі мекені, ел болашағының алтын ұясы. Қазақстанның астанасы 15 жыл ішінде әлемнің алдыңғы қатарлы әсем қалаларындағы сәулет туындыларына бәсеке болатындай сұлу ғимараттармен толықты. Бүгінгі Астана Сарыарқаның баурайындағы Орталық Азияның гауһарына айналуда. Қазақ елінің мақтанышы, тәуелсіз Қазақстанның жарқын болашағының символы. Ал осы Астананың құрылысына, сәулетіне сіздің қосқан үлесіңіз қандай? Мен ол кезде шет жерде жүрсем де 97 жылы Астана қаласының генпланының конкурсына қатысқан едім. Өйткені оған үлес қосу керек. Қатысудың өзі бір басқа. Өйткені қатысқанмын. Бірақ жас жерде жүріп көп нәрселерге байланысты ол нәрсе жүрмей қалды. Жүрмей қалды. Өйткені оның көп себептері бар. Бірақ дегенмен мен өте қуаныштымын. Білгір, белді, дүниежүзіне белгілі Кеши Курокава деген Жапонның архитектор, осының түп нұсқасының дұрыс жолға қоюы өте қуантады. Демек, оның бір жағы тапсырма бергенде Есілдің оң жағында еді. Сол жағында балшық, су бар, анау-мынау деп құрылысқа жарамайды деп айтатын еді. Бірақ ол кісі осы жерде сол беткейдегі бұрын дачалар бар еді ол жағы, саяжайлар. Соларды біріншіден арзанға түседі, екіншіден жаңа қала болады деді, үшіншіден экономика тиімді болады деп
дәлелдеп, өзінің көрегендігін білдірді. Осыған бәріміз қуануымыз керек, осыны қолдаймыз. Аға, енді мына жалпы осындай ел таңбасы сияқты, өзіңіздің еңбегіңіз, ел таңбасы сияқты, ел үшін өте маңызды дүниелерді жасауда адам қандай дайындықпен келу керек? Ол үшін не зерттеу керек? Қандай оқу, қандай білім алған дұрыс? Тарихи зерттеулер жасап, әдет-ғұрып зерттеулер жасап, біздің қазақ халқы немен ерекшеленетін, қандай оның өзіне тән қасиетте бар деген нәрсені зерттеген кезде, осы қазіргі бір ел таңбамыз нұсқасына негізіне біздің жаңағы сіз айтып отырған көшпелі деген дәуірдегі одан да бұрын қалыптасқан біздің киіз үйіміздің нұсқасы тура келді. Өйткені киіз үй қашан пайда болса, менше қазақ халқы сонымен бірге жасап келе жатыр деп ойлаймын. Сонымен ел таңбаның шығу тарихы ол бірінші реттен сағыныштан, елім жұртым деген сағыныштан туған мәселе. Екінші ретте ол намыстан туған мәселе. Қазақ халқының данышпандығы да бар, мәдениеті бар, білімі бар, даналығы да бар, қайрат қажырлығы да бар деп ойлаймын. Сондықтан соны білдіру үшін осы ел таңбаның сондай нұсқалар жасағанбыз. Аға, биыл елордамыз 15 жылға толып отыр. Енді өзіңіз үшін осы уақыт несімен ерекшеленеді? Қандай өзгерістер болды сіз үшін? Мен үшін бірінші ретте осы 15 жылдың ішінде Астана келгеннен кейін мен маған басқаша бір леп пайда болды. Шығармашылық қозғалыстар, шығармашылық өзгерістер пайда болды. Келгеннен кейін мына Астана, Нұр Астана мешіті болды ғой. Соның үлгісінде мен жасап көрсетіп, елбасымыз көрсеткенмін, мүфтиға көрсеткенмін, содан кейін барып, Алатау деген кешен тұрған комплекс 14 этажды. Соның бәрін менің қолымнан шыққан. Егемен Қазақстанның комплексі біздің қолымыздан шыққан. Соның тағы көптеген жаңа тұрғын үйлерім біздің қолымыздан шықты. Қазір Евразия университетіміздің оқитын корпусы соның қазір соғып жатыр. Сондықтан мен қазір Астанаға өзім үлесім бар деп ойлаймын. Әжептәуір үлес қосылды. Әлде де үлес қосам ба деп ойлаймын. Қараңыз енді 2017-де Экспо 17 болайын деп отыр, көрмем. Соған қатыссам ба деген ойларым бар. Өте дұрыс, өте дұрыс. Өйткені неге әңгіме оны ұтып алу емес. Мен қандай бүкіл қазақстандық сәулетшілер, художниктер, дизайнерлер, архитектор барлығы сол 2017-ге қатысу керек. Өйткені неге оның бірінші рет деңгейін көтеріледі. Екінші рет ол өзіне салыстыра біледі. Рас. Үшінші реттен оны бүкіл Қазақстанның архитектурасына бір дем береді. Иә. Ол деген көп ізденіс талап етеді. Сондықтан мен қалар едім, бүкіл көріп отқан жағы көрермендерге де біздің 2017 деген экспо деген ол керемет бір үлкен шара болған еді. Иә, үлкен нәрсе, соған бәріміз қатысуымыз керек. Кисё Куракава Астананың қазіргі әсем көрінісіне жетуде ерен еңбек еткен жапондық сәулетші. Ол Жапонияның Нагоя қаласында дүниеге келген. Куракава өзінің сәулет өнерінде органикалық тенденцияны қолдап, метаболистік бағытты қалыптастырды. 1970 жылы Осакадағы халықаралық көрмеде жеткен жетістігіне қарамастан, Куракава құрған жаңа бағытты қолдаған метаболистер тобы шашырап кетеді. Алайда сәулетші осы бағытты өзінің теориялық еңбектерінде қарастырумен зерттеуін тоқтатпайды. Мінекей Куракава мырза Астананың сол жағажайға етек жайғанын қолдап, осыған себепкер болған. Сәулет өнерінің дарынды өкілі Кисё Куракава 2007 жылы 12 қазанда дүниеден өтті. Алайда оның жасаған керемет құрылыстары мен сәулет туындылары болашақ ұрпаққа сыйлық ретінде қала бермек. Елордамызда бірінен соң бірі салынып жатқан, бірінен асқан, бірі әсем толып жатқан ғимараттар бар, салынып жатыр. Сіздің өзіңіздің бір көңіліңізден ерекше шыққан, ұнаған осы бір әдемі-ау деген бір ғимарат бар ма? Жаңа айтып отырмын, өзіме ерекше шыққан ғимарат Бәйтерек. Басқа ғимараттар бәрін алып қарасаңыздар да, оған басқаша мін табуға да болады, сын табуға да болады, оны дұрыстауға да болады, оған қосуға да болады, оған айтуға да болады. Өйткені оның бір жағы дұрыс болып жатса, екінші жағы. Мысалы, біз не жоқ, шетелден қонақтар келеді. Былай-былай қарайтан, әгіде қазақ архитектура. Қазақ өздеріңіз сай, өздеріңіз сай, қазақ өздеріңіз сай. Әңгіме сонда тұр. Көріңіз бе, сондықтан мен айтар едім, біздің ұлттық мәдениетіміздегі, ұлттық архитектура. Ұлттық архитектура болған, ерте заманда болған, орта ғасырда болған, қазірде де бар. Ол бола да береді, бірақ ол архитектура, қазір біз сізді көріп жүрген архитектура өте ерекше болады. Өте ерекше архитектура. Ал осы ұлттық архитектураны
жоғарғы сатыға, ең бірінші сатыға, ең маңызды сатыға қою үшін не жасау керек? Ол үшін біздің елбасын президент көрсетті. Бәйтерек, айтып отырмыз ғой, бәйтерек. Қай жағынан? Бірінші рет мағынасы жағынан, ұлттық жағынан, пропорция жағынан, көрініс жағынан, бар қай жағынан болса да өз несі құндылығы бар. Мен сіз дейсіз ғой. Құндылығы бар. Басқа әлгі ғимарат алып қараңыз, ол керемет, тамаша, қазіргі заманауи архитектура үлгі дейді. Бірақ оның басқаша несі жоқ қой. Жастарға да айтарым, өзіме де айтарым. Біз қанша ұлттық архитектураны шығарымыз үшін ұлттық мәдениетіміздің тереңде жатқан, ол қайда жатыр? Әрине, ол біз данышпан абайымыз, оның алдындағы даналарымыз, данышпандарымыздың айтып кеткен сөздерінде жатыр, мағанасында жатыр, дәстүрінде жатыр. Қазақ архитектурасында сондай шеберлікпен оның бірінші құндылығын, екіншіні сенде жасап, дүниені алдын қатарлы үлгіде сәулет өнерін шығаруымыз керек. Сонда басқаша бақпалтады. Оған әлі уақыт жетеді, уақыт келеді. Келе жатыр деп ойлаймын. Сондықтан мына нәрсе болады. Жалпы қазақ архитектурасының болашағы әлі алда, әлі өсуде дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Жандарбек аға, сізге көп-көп рахмет. Шынымен де өте әдемі, өте жақсы сұхбат болды. Енді ел таңбамызбен бірге сізде жасай беріңіз, аман болыңыз дегім келеді. Ал көрермендердің естеріне сала кетейін, студиямызда қонақта болған сәулетші, ел таңбаның авторы Жандарбек Мәлібекұлы. Сау болыңыздар.